Болат Заманбеков, жасы 23-те, бойы 165 сантиметр. Бұл Болаттың да, Айжарықтың да, кәсіпқой ММА-дағы дебютті айқастары. Айжар Қыдырбаев, жасы 22-те, бойы 175 сантиметр. Екеуі де бүгін тұсау кесер айқасқа шыққалы отыр. Енді біз октагонның дәл түбіндеміз. Қазір сайыстағы қарсыздығы айқасты күтіледі. Өйткені бұған дейінде осы қос файтер жайлы мамандардың азды көпті пікірлерін сұраған едік. Сондықтан да бұл айқасты көпшілігі тік тұрып төбелесу мәнерінде өтеді деп жайды. Міне Айжарық жақсы бір шабуылын бастады. Зесін іске қосты. Болат тақырып алып жатқан жоқ. Қазір бұл позициялық шабуылда бұл кісі әрине шыққанда еді. Дегенмен Болаттың қарымта шабуылы және енді ол өзіне оңтайлы позицияны ұтып алды. Жекпе-жек партерде жалғасып жатыр. Но мы как раз в начале трансляции говорили о том, что такая ощутимая разница в росте у обоих бойцов. Но несмотря на это, Булат Заманбеков с первых секунд поединка очень активно пошел вперед. Хотя изначально показалось, что Айжарык Кадырбаев будет работать с дистанцией. Но тем не менее Булат эту дистанцию разорвал, пошел вперед. Была попытка прижать к клетке октагона соперника. И вот он бойца сейчас оказывается корма с октагона. И Балавр Сатте, Мутибр, Тамаша. А вот тут Асалин Джасау. Бленде. Орындауындағы жақсы бір шабул болмақ. Енді әрине, әрі қарай қалай өрбейді. Бұл Заманбеков барынша тырысып бағуда, мына бір қақпанда болған осы бір құрсаудан қалай шықсам деп амал қарастырып жатқаны түсінікті. Бұл жерде міндетті түрде секунданттардың да тікелей араласуы болады. Иә, өте тамаша. Бұл Заманбеков жақсы бір ұтқыр әрекет жасап аса бір қолайсыз жағдайдан емлетін шығып кетті. Енді бұл Айжарық Қыдырбаевтың ту сыртына шықсам деген әрекетін іске асырып көрмек. Вот здесь хорошая попытка сейчас провести удушающий прием от Булата Заманбекова. Два дебютанта на старте нам показывают очень-очень зрелищный поединок для обоих бойцов. Сегодняшнее выступление – это старт в их большой профессиональной карьере. И смотрите, как Булат Заманбеков просто как заправский бык с... Қарандаш алма кезек дүние жаңа ғана бәрі келді. Осылайша бұл жекпе-жектің екінші минуты. Бұл жекпе-жектің алғашқы кезеңінің аяқталуына 2,5 минутта уақыт қалғанда бүгінгі кеште құрметті қарымдар мен бұрсалар, бірінші раундтың 2 минута 53 секунда қалқындыру әдіспен жеңіске жеткен Аламрин Көкбұрыша соперником и одержал блестящую заслуженную победу, с чем мы, конечно же, его и поздравляем.